Қазанның 11 күні Арыс маңында жарылыс болып, салдарынан бір әскери қаза тапты. Бұл оқиға қала жанындағы полигонда болған. Оқ-дәрілердің жиналған фрагменттері жою кезінде жарылыс болып, майор Аманжол Ақышев ауыр жарақаттан қайтыс болды. Қазір оқиғаның нақты себебі мен салдары анықталуда. Ал қаза тапқан майордың артында әйелі мен екі баласы қалды. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев қара жамылған отбасының қайғысына ортақтасып, қазір Арыс қаласының тұрғындарына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқтығын мәлімдеді. Оқ-дәрілерді жою жұмыстары шаһардан 60 шақырым жердегі полигонда жүргізіліп жатыр. Привлечены необходимое количество военнослужащих. Бұл жұмыстарға 700-ге жоқ білікті әскери маман тартылған. Біз ол жерге әскер қатарына енді шақырылған жас сарбаздарды жолатпаймыз. Тек қана келісім шарт бойынша қызмет ететін саперлар, инженерлер ғана жұмыс істеп жатыр. Қазір халыққа төніп тұрған еш қауіп жоқ. Сондай-ақ Нұрлан Ермекбаев әскерде жүріп бір көзімен бір қолынан айырылған Сергей Кошелевтің ісі бойынша тергеу амалдары әлі жалғасып жатқан айтты. Естеріңізге сала кетек, 17 шілдеде Маңғыстау облысында Бейнеу полигондағы оқу-жаттығулары кезінде граната жарылып, салдарынан нөмірі 99 бен 116 әскери бөлімінде отан алдында борышын өтеп жүрген Сергей Кошелев ауыр жарақат алған. Дәрігерлер оның оң жақ білегі мен көзін ампутациялаған. Енді әлеуметтік желіде зардап шеккен әскери бөлім басшылығы келтірген шығын үшін 6 миллион теңге көлемінде ақша талап етіп отыр деген ақпарат тараған. Егер тергеу амалдарының нәтижесінде Кошелевтің қауіпсіздік ережесін бұзғаны анықталса, әскери бөлім шығынды өтеуді талап ете алады, дейді министр. Бұл оқиғаны біз емес, бұл арнайы құрылған ішкі істер министрлігінің тергеу тобы жүргізеді. Сол тергеу тобының жұмысы аяқталғанша мен ешқандай комментарий бере алмаймын, оған құқығым жоқ. Бірақ алдын ала мәлімет бойынша түрлі себептер қаралып жатыр. Оның ішінде қауіпсіздік талаптарын бұзу. Егер ондай болжам, немесе ондай версия дәлелденсе, онда әскери бөлімнің ондай шығындарды немесе жауапкершілікке құқық бұзушылық жасаған адамдарды жауапкершілікке тартуға құқық бар.